Тарихи ескерткіштерді жаңғырту латын кәрпіне көшіру, ірі инвестициялық жобаларды іске асыру. Бұйыл рухани жаңғыру мақаласының жарық көргеніне 2 жыл толды. Осыған орай шахарда жиын ұйымдастырылып, бағдарлама аясында жүзеге асырылған жұмыстар қорытындыланды. Рухани жаңғыру болашаққа бағдар беретін ауқымды жоспар. Осыдан 2 жыл бұрын тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы жарық көрді. Осы құжат аясында талай ірі жобалар мен бастамалар іске асырылды. Мәселен, өткен жылдың өзінде 1500-нан астам іс-шара өткізілді. Ал биыл 7 айдың ішінде 3000-ға жуық жиын ұйымдастырылыпты. Реализацию программы мы проводим по 6. Рухани жаңғыру бағдарламасы 6 бағытқа бөлінген. Сондай-ақ іске асырылып жатқан ірі 13 жоба бар. Еске сала кетсек, өткен жылы елбасының ұлы даланың 7 қыры атты мақаласы да жарық көрген болатын. Онда да бірталай ірі жобалар жайлы айтылған. Теріскейліктер олардың барлығын іске асыруға белсене атсалысуда. Биылдың өзінде ұйымдастырылған шараларға 300 мыңға жуық жерлесіміз қатысты. Жиында туған жер жобасы жайлы да айтылды. Бірінші жарты жылдықтың өзінде өңірімізде 244 миллион теңгеге 78 ірі жоба қолға алынған. Сондай-ақ өңірімізде салынып жатқан түрлі жаңа нысандар мен тұрғын үйлердің сапасы жайлы сөз болды. Облыс аумағында тарихи маңызға ие 20-дан астам нысан бар. Бірақ әлі күнге дейін ол жерлер жайлы мол ақпарат беретін арнай сайттар мен кеңселер аз. Тұрғындар мекендер туралы мәліметті көбіне әлеуметтік желден іздеп табады. Оның өзінде толық ақпар ала алмайсың. Осы орайда мамандар Қазақстанның киелі жерлері географиясы атты жобасын жүзеге асырып жатыр. На сегодняшний день сакральную карту Северо-Казахстанской области внесено. Өңірімізде Қазақстанның киелі жерлері географиясы жобасына енгізілген 25 нысан бар. Олардың арасындағы 8-і жалпыұлттық нысандар болып есептелінеді. Сондай-ақ 18 нысан аудан орталықтары мен ауылдарда орналасқан, ал қалғандары шаһарымызда. Алдағы уақытта Ақжар, Уәлиханов және Мамлют аудандарында зерттеу жүргізіліп, тарихи деп есептелінетін құнды нысандар жобаға енгізілетін болады. Рухани жаңғыру бағдарламасының жүзеге асырылуында бұқаралық ақпарат құралдарында атқарып жатқан жұмысы аз емес. Журналистер теледидар, газет және әлеуметтік желі арқылы қоғамда болып жатқан маңызды мәселелерді жариялап жатыр. Нәтижемізді көрсететін айтатын болса, бұқаралық ақпарат құралдарындағы көрсеткішімізді жалпы газеттерде 9900 мақалалар мен жарияланымда жарық көрген екен. Оның телеарналарда 3600 репортаждар мен 170 хабар шыққан. Айта кетейік, екінші жарты жылдықта да бірқатар іс-шаралар өткізіледі. Солардың бірі ауылға жол атты жоба. Оның аясында жас өнертапқыштар байқау өткізіледі деп күтілуде. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.